Сәлем, достар! Бүгін біз Супер Корова ойнайтын боламыз. Супер Коровада біз бірінші босспен, яғни, иә, бірінші босспен шайқасатын боламыз. Ендеше кеттік. Міне. Достар, шайқасатын боламыз. Жаңа ғана ұтылып қалған бұл екеуі қосып екі өліммен шайқасқан. Ей. Түсінбедім, не болып кетті? Жынды ма? А. Сөйлесіп қатып кетеді, достар. Ал, а, жындарын аз қылып тастаған. Міне саған. Білмейді ма, достар? Бірінші осының өзі ойын екен. О, достар, біз өлтірдік. Біреу ғана қалды. А, хпым аз ғой менің. Аптечка қолданайық, достар. А, достар, наконец-то өлтірдік. О, босты жеңдік. Енді, о, достар, мынандай бізге 100 мавр деген нәрсені берді. Бұл бірінші босты жеңген үшін. Енді біз осылай ойнасақ, екінші босс бар. Мына екінші босты жеңген. Екінші босс, достар, жаман қиын. Сосын кейін екінші босты жеңгеннен кейін ұзақ жол жүреміз қайтадан. Сосын кейін ең соңында профессор Дуриарти жеңгенде бізге мынаны береді. Иә, достар. Ал біз осы бәлелерді жеңдік. Ендеше кеттік. Ал. Ойбай. Вот жеңдік, достар. Уровень пройден. Иә, достар, 100% завершенность болды. Корова! Привет, Майя. Мой ник. Что с ним? Так, достар, сау болыңыздар. Ал біз видеоны аяқтаймыз. Екінші босста шайқасқанда көріскенше.